Бәріне сәлем. Америкаға көшіп келгенімізге 1,5 жыл шамасы болды. Ирвайн қаласына келіп үй алғанымызға 2022 жылдың тамызында көшіп келдік. Содан бері осы 23 жылы 99 айында 16 ай болыпты. Қазір 16 айға біз контрактқа отырғамыз, сол бітуіне қатысты біз сол үйді босатамыз. Бұған дейін бірнеше көп адамдар үйіңізден рум тур жасап жіберіңізші дейтіндер сұраған болатын. Сол әртүрлі себептермен кейін жіберемін, кейін рум турмен видео жасаймын деп қалып қойған тұғын. Сондықтан енді қазір үйді босатқан кезде рум тур жасап жіберейін. Егер де қызық болса, лайк басып, пікір қалдырып, жазылып, осындай ақпарат бірге қызық болса, Америкадағы үйлер қызық болса, соларға жіберіп қойсаңыздар. Кеттік. Үйдің ішінен бастамас бұрын бірінші есік алдын түсіріп жіберейін. Мына біздің паркинг, көшеге сыртына қоюға болатын паркингтер. Әр адамның атына жазылмаған, сондықтан кім бірінші келді, сол қоя алады. Негізі біздің комьюнитиде бір отбасыға екі машина ғана рұқсат беріледі, бір гаражға, сосын сыртта бір машина қоюға, бірақ алайда біз қоя береміз. Кейде бір айына бір рет, жарты жылы бір тексереді. Біз көріп тұрсыздар, біздің аулада әдемі талдары бар, мына пихта дей ма, осындай әртүрлі, да, тіпті атын білмейтін Қазақстанда мен көрмеген талдар көп өседі. Сайперс дейді, орысша, қазақша қалай айтылады, соны аудармасын көрсеңіздер, жазып жіберсеңіздер. Міне әдемі нелер. Мынау менің үйім, 1, 2, 3, 4, 4 терезе менікі. Мынау менің гаражым, бір гараж беріледі. Мекада осындай пульт бар, пультпен басамыз, ашамыз. 166 деген гараж көріп отырсаңыздар, менікін көре аласыздар. Бәрін жинап тастадық, енді көшеміз деп. Бұған дейін велосипедтер, әртүрлі заттарымыз, ана пикникке шығатын палаткаларымыз көп тұрады тұғын, машина заттары. Мынау не десеңіздер, үйге отопление беретін, газбен үйді жылытатын үй жылытады, сосын су жуынуға ыстық су береді, газбен істейді. Әр үйде дербес. Енді гаражды кішкене көрдіңіздер, осындай светпен қосылады, таймермен іште отырып жұмыс істеуге де болады. Ары қарай біздің мусорды көрсетейін. Мынау біздің мусор, қоқыс тастайтын орын. Әр жерде 4-5 2-3 үйге осындай бір орын болады. Өткенде бір қызық болған, осының қасына өтіп бара жатсам стористе біреу айтады, бұл беседка ма деп сұрады. Да, бұл беседка емес, біздің мусор деймін. Да, мына жақта ресайклға жататын қағаз, пакеттер, пластикте салуға болады. Ал мына жақта қарапайым мусорлар. Енді өздеріңіз білесіз, біздің Irvine Waste Management деген бар. Қазақстанда, Қызылордада, Қызылорда тазалығы деген мекеме бар, сол сияқты мекеме тазалайды. Мусорға қымбат, шамамен біз айына кемі $30-40 төлейміз, кейде $50-ға дейін төлейтін болатын кездер бар. Әдемі жаңбырдан кейінгі ауланың көрінісі осындай. Көріп отырғандарыңыздағыдай, біздің ғимарат 3 қабатты, бірақ бірінші қабатта адам тұрмайды, үлкен гараждар, сондықтан мен екінші қабаттан алған, балалар секіріп ойнаған кезде ешкім мазаламайтындай, біздің үшінші қабатта ғана көршілеріміз бар. Ауламызда жаңбыр қанша жауса да, мынандай не дейді, дренажная система дейді ма, не дейді, канализация емес, бұл мұхитқа баратын осындай су кететін жүйе. Бүкіл жаңбырлардың барлығы осыны су ағарылымен келіп ары қарай мұхитқа кетеді. Сондықтан жазып қойған no dumping деген, қоқыстар тастамаңдар, бұның барлығы мұхитқа барады дейді. Oceans to drains to ocean дейді, мұхитқа барады. Сондықтан қоқыстар тастамаңыздар, тек қана табиғи нәрселер, жапырақтар немесе жаңбырдың сулары кетеді. Ары қарай үйге кірейік. Мына біздің патио, қазір іш жағынан көрсетемін. Кішкентай, енді үлкен емес. Бір бедрум, екінші бедрум, біз екі бедрум дейді. Мына зал Америкада, мына жерде біздің белкалар, көршілеріміз жүрген үш жерде. Үйге осылай кіреміз, осылай жүріп. Біздің комьюнити толықтай осындай шарбақпен жабылған. Теха жоғары көтерілмесін бұрын осы жерден әдемі көрінісін көрсетіп кетейін. Мына кішкентай көше біздің үй жақта. Тегін жүріп бірнәрсе бере ма деп біздің балалар жаман үйретіп тастаған. Үйден жанға алып шығады, сөйтіп беріп зорға қойдырттық. Құстардың дауысын естіп тұрсыздар ма? Әдемі. Енді ауасы бар ғой, бір орманда жүрген дейсің ғой. Біздің Woodbury деп аталады. Керемет біздің район. Шынында бірнәрсе беріп тұр ғой мен. Ештеңе жоқ, бермеймін, аузын ашып тұр.
Так, әңгімесін тұрауымыз, біз ақыры кетейік. Міне, екінші қабатқа осылай көтерілем. Келіп жатсаңыздар, пәтерімнің номері 603. Майқарай төменге қарай шығамыз. Астымызда гараж баған. Американың ерекшелігі кілттері көтінен кейін қарай жүр, түсіну қиын. Біз Қазақстанда бар кілттер бұлай тұрасыз ғой, оны 10 деп аталады. Америкада 99% кілттер осылай қолданылады. Түсіну қиын бастапқыда. Біздің үйге кіріп бастайық, бәрін тазалап қойғанбыз. Мынау біздің сигнализациядан бастайық. Шиқылдаған кезде үйге кіріп шыққан адамды біз көре аламыз. Ұйықтап жатсақ, мысалы кішкене балаларымыз есік ашса, көрдіңіз ғой, өшіп тұруға да болады. Біз енді үйді босатып қойдық көшеміз деп, сондықтан тазалап аяқ киім шешіп көзге кірейін. Біз аяқ киімді тазалап жүрген соң мынау асханадан бастайық. Мынау енді кірген кезде киімдерімізді ілетін клосет кішкентай, мына жерде тамақ пісіретін орын, асхана дейміз ба, китчен дейді ғой американецтер. Мына жақта тамақтарымызды саламыз. Мында морозильник, мұз жасағыштар болады. Американың кез келген морозильниктерінде арғы жағынан су қосылған, сосын сөйтіп қосып істеп отырады, қажетті мұзыңды алып отырасың. Әйелім бәрін түсіріп сүртіп жуып қойды. Газ, микроволновка, мына жерде ыдыс жуады. Терезеге де қарап отырып керемет енді не көрініс, ыдыстарыңды жуып отырып. Сосын Америкада картошка сәбіздің қабықтарын ашып тастап беруге болады. Мына жерде не бар, өстіп қосады, көрдіңіздер ма, майдалағыш бар ішінде, диспозал дейді. Қазір мен сізге көрсетейін, соны қосып. Анау Америкада диспозал деген бар, осы бүкіл майдалағыш жібереді. Яғни канализацияға бүкіл тамақтан қалған қалдықтардың бәрін майдалап сөйтіп жібереді. Сөйтіп өшіріп тастай саламыз. Одан кейін ыдыс жуғыш машина. Енді негізгі керектердің бәрі бар асханаға. Осы жерде тамақтарын істеп, соковыжималка, бәрін осы жерге қосып қоюға болады. Кейін ливинг рум дейді енді, бұл жақта біз зал ғой енді, анау асханамен қосылып кеткен. Есік жоқ бөлек, біздікі сәл кішкентай сияқты. Бұған дейін біз жерде осы жерде 65-тегі ана телевизорымыз тұрды үлкен, мына жақта диван тұрды, сосын балалар ойнап. Вообщем жақсы қолдандық осы бөлмені біз. Тамақ ішуге дайнинг ере дейді, тамақ жейтін орын. Бізде басқа үйлермен салыстырғанда сәл кішірек. Осы жерге біз шай столды қойып, терезеге қарап отырып, далаға қарап отырып шай тамақ ішетін тұрмыз. Қазір қайтадан ашқан кезде шиқылдайды қазір сигнализация, көрдіңіздер ғой. Енді мына біздің патио. Жазда екі орындық қойып, далаға қарап отырып отырсаңыздар болады. Міне біздің есік алдымыз. Мына жақта менің гаражым төменде, мына жақта сайпрес деген тал. Әдемі. Бұрын кинода Рим империясы туралы киноларда осындай ағаштар көп болатын тұғын, Гладиатор деген кинода. Ары қарай үйге кірейік. Мына жерден коридор, свет жағып жіберейін. Мынандай термостат бар, ақылды үй дейді ғой. Осымен мынау пеш, мынау кондиционер, мынау өзі автомат тексеріп отырады, бір температур қоясыз да соны ұстап тұрады. Стататына оф өшіп қояды. Сағат бәрін қосып көрсетіп тұрады. Wi-Fi-мен қосып үйде жоқ кезінде бақылап отыруға болады. Мынау біздің коридор. Осы жерде кір жуатын орын бар бөлек. Мына машина американский машина, кір жуғыш машина. Осы жерде кір жуады. Ал мына жақтан аласыз да, сосын мында қамаден киімді кептіруге саласыз. Газбен жұмыс жасайды. Америкада басым көпшілігі тоқ пен жасайды, өте аз. Газ астын артынан табиғи газ қосылғанда осын ыстып киімді кептіреді. Америкаға келіп киімді кептірмейтін болдық, анау неге іліп сымға іліп осыған келіп жақсы болды. Бір кемшілігі Американың кір жуғыш машиналарының сапалары нашар, бізге ұнамады. Бүкіл киімдерді құртып тастайды. Бізде анау мен ХБ дейміз ба, синтетиктен басқа материалдың барлығын кептіргіш кейде анау жұмсаса, бізде LG Samsung-тар өте жақсы кір жуғыш машина екенін осы жаққа келіп түсініп жатырмыз. Ары қарай туалет ваннаны көрсетейік. Мынау біздің туалет ванна біріншісі. Бізде екеу бар, екі туалет ванна. Бұған дейін бір туалет ванна қалай түскенімізді қазір таңғаламын. Осының өзіне кезекке тұрып қаламын. Дәрі тұратын, американецтердің көп киноларын көремін, дәрілер тұратын сторидж, арнайы бөлме, орын. Мына жақта енді білесіздер, ашық жабатын унитаз,
Яқта өзіміздің пердеміз алып келу керекпіз, сонда кепіш келген кесесін, олардың су ағатындары былай ғат. Не қарай ыстық су, не қарай өшес, мұздай су, су. Мен үшін, енді басым көшін, тердерілдері көшіп келгенше, бұл жабайы сияқты бізге түсіну қиын, өйткені давленені есептей алмайсыз. Бір ғана қысыммен ұрып тұрады. Жай ағызу, қатты ағызу деген жоқ. Осыны мен түсіне алмай ақ қойдым. Неге бүйтіп саған мәдени қалыптасып кетеді. Мысалы айтып бақылайсың, қатты ағызасың, жай ағызасың, жай ағызу болады да бүйтіп. А мында душтарда мындай жоқ. Сосын екінші қазақстандықтарға түсінуіне қиын нәрсе, қолға ұстап тұратын лейка жоқ. Сондықтан осындай бір түсінік біз сондықтан алып тастап, мен ана сатып алып, ұзын несімен осындай қол қойғандығым, қайтып өзіне салып қойдым. Әрдайым ыңғайсыз, өйткені мысалға мияқта көбік шашылып қалады, бүйтіп алып, бүйтіп жумағаннан кейін балалардың суға түсіресін салып қойып, сол кезде бір бұл ыңғайсыз нәрсе. Бұл да мәдени қалыптасып кеткен Америкада. Үлкен айна әдемі, көріп тұрсыз, бұл біздің кішкентай туалет ванымыз. Келесі туалет ванын қазір көрсетемін, ол бұдан екі есе үлкен, кеттік. Андай әдемі светі бар. Әрі қарай Даниялдың бөлмесін көрсетейін. Бөлмесі болған бүгінге дейін. Мияқта Даниялдың үлкен кроваты тұрды, мияқта да қосымша кроват тұрды. Мына жерде үлкен клозет, әдемі айнасы мен адамға өте ыңғайлы тұрған кезде киінуге. Мияқта енді көп орын жоқ, бірақ екі адамның киімі оңай сияды. Американский размермен бұл үлкен емес болып есептеледі. Сосын бір бізге үйреншікті емес, бізде Қазақстанда перделер болады ғой, сәлі. Отбасылық бір уюттық бір белгілі сезінесінде, ал бұяқта мұндай жоқ. Осындай шторымен қолданасың, жауып, ашып, әрине өз ақшаңа сатып алып қойсаң болады, бірақ компаниялар осылай сізге жалға пәтер берген кезде осындай стандартный нелермен береді. Терезе әртезе әртүрлі, мынау мысалға оңға солға ашылады. Осындай бұл бір бедрум. Мынақта электриктер түсіне береді, мына жерде автоматтар, бірнеше күйіп кетіп жатса қайтадан осы жерде қосуға болады. Келесі бөлмеге кеттік. Келесі бедрум бізде мастер бедрум дейді, қалаша айтқанда негізгі жатын бөлме. Дұрыс па аударғаным? Мастер бедрумды кіресіз. Мықта біздің үлкен кровать болды, үлкен сосын екі жақта ұйықтау шифонер болды, сосын үшін кіші-кіші аздап мебель болды. Осындай терезе, мен айтқандай перде жоқ, перде өз ақшаңызға қойып алсаңыз болады, алып тастап немесе қалдырып, көбісі қалдырады дейсіз, перде қояды әдемілік үшін. Мына тұқтар, розеткілер көрсеңіздер осындай болып келеді. Айфонды сатып алған кезде розеткілер осындай екі екі тесік болып тұрады, бүйтіп елка болып. Осындай Америкада осындай розеткілер 120 вольтпен жұмыс жасайды. Сұрақ болса жазып отырыңыздар арасында. Мен камераны 05-ке қойып қойдым, сондықтан бәрін алушыларда кішірек болып көрінуі мүмкін. Одан кейін біздің үлкенірек туалет ванын көрсетейін енді. Не, біздің келесі үлкен туалет ваны, мастер бас дейді. Негізгі туалет ваны өте көп орын, мынаяққа біз әртүрлі киімдер сықылатын, шелектер қоятын тұғын біз әртүрлі. Мына жерде бір ғана минусы бар, екеуі болғанда дейтін жақсы болады деп тілеген біз, біреу ғана екеуі болғаны ыңғайлы екен. Мына жерде қайтадан дәрі қоятын қойма дейді американецтер оны. Әр ваннада болады, әдемі төрт светі бар, бұрында қонақ үйлерде көретін, бұл қарапайым біздің үйіміз. Бағасын шамалыған айтамын. Унитаздар енді бір ерекшелігі ұят болса да айта кетейін, біз енді туалет туралы көп әңгіме айтқанды жасырып жүрмейміз ғой. Үнемі су толып тұрады, 90% унитаздар Америкада су толып тұрады. Сосын ағызып жүрген кезде бүйтіп айналып кетіп қалады, сондықтан олар ұшық көбінесе қолданбайды. Толады да сосын бірден кетіп қалады су. Келесі душқа өтейік, жаңағыдай айтқан үйреншікті емес, қолға ұстап өзінше басқара алатын лейкасы жоқ. Қайтадан алып тастадым, мен өзі сатып алған бартын, қазір өзімен бірге алып кеттім келесі үйге. Мынандай су қысымын басқара алмайтындай осындай су ағары бар. Бұл жерде енді перде емес, мынандай шыны жасалған есігі бар душымыздың. Міндетті түрде осындай нені иісті ылғалды тартып алатын вентилятор тұрады. Сүлгілетін, біз қосымша әрі сүлгілетін аз болғаннан кейін өзіміз іліп алғантұғым. Не халдім, кейін бұзып алып кеттім. Не халдім, сүлгілетін сосын осындай. Кейін өздері ақылы ремонт жасап, біз оның ақшасын төлейміз компанияға. Біздің үй Irvine Company Apartments деген ірі монополист деуге болады. Калифорниядағы ең ірі компаниялардың бірі, осы жылжымайтын мүлікпен айналысатын. Олардың басым көпшілігінде мынандай түтінге арналған детектор, атын не дейді? Сосын өрт бір нәрсе болған кезде мынандай
дыбыс шығаратын, бізге келген кезде тестовый тексерді, бадам құлағына ұшып жүретін, сонша қатты дауыс шығады. Сосын fire sprinkler, су шашатын. Осындай қауіпсіздіктері өте жақсы жасалған. Сәйкесінше, үйді сақтандыру жасаған кезде арзандау болады, осының барлығы қорған кезде. Мен үйді сақтандыру жасадым, бір жыл өткен аренда болғаннан кейін, бір жарым жылдай тұратын болғаннан кейін. Осын ол да контракт бойынша міндеттеме бар, үйіңізді жалғалған кезде сақтандыру жасау керек, міндеттісіз. Одан кейін екінші клоустымыз, walking closet ішіне, яғни жүріп жүруге болады. Бағана баламдікі тек қана киім салатыны кішкентай ғана орын еді. Ал мында біздің walking closetымыз, көрдіңіздер ма, ішінде жүріп қыдырып жүресің. Енді қазір көп жаңа үйлерде осында кең деп салады, бұдан да деу қып салады. Киім ілетін, мен әйелімнің, балаларымның, өзімнің киімдерін өстіп әр жаққа ілетін тұғымыз. Төбесіне де ыңғайлы полку жасаған екен. Осында құжаттарымыз салатын тұғымыз, не қайны үш түрлі. Мына жерде Google Fiber деген интернетіміз бар. Wi-Fi-ді қосамыз да, істей береді. Мына жақтан ашамыз да. Мына жерде бүкіл үйге арналған коммуникация. Осындай walking closet деген, мұнда да өрт су шашатын қондырғы бар. Осылай. Walking closet дейді. Closet-тің үлкен көлемі. Үлкен түрі. Міне, мынандайлардан үйге салқын ауа, жазда салқындату үшін қыста пеш ретінде ұрып тұрады. Құлттарында тұқтала кетсек, құлтайтын кезде етіп басамыз. Енді біз Қазақстанда да бұндай құлттар бар, еткен кезде ашылып кетеді. Сырттан құлтанып қалса, неға ине сияқты қатты бір нәрсе тығамыз да, сол кезде ашылып кетеді. Америкаға көшіп келгендер, енді көшіп келетіндер үшін бір қызық нәрсе айтайын. Мынандай бөлмеге кіре берісте осындай қосатын бар. Бірақ басым көпшілігінде бедрумдарда люстра деген болмайды. Мынау мысалға менің бедрумым, мына жерде баламның, Даниялдың бедрумы, ешқайсысында люстра светіп болмайды. Сондықтан шығар американецтер ерте ұйықтап, е азында ерте тұрады. Сөйтіп айтуға болады. Кішкентай ғана істеп қояды. Ал мынау не үшін дейсіздер ғой? Мына төбеде лампочка болмаса, мынау не үшін дейсіз ғой? Қазір көрсетемін. Бүкіл розеткілерді қарасаңыздар, қандай смайликке ұқсайды. Екі көз, ауыз сияқты. Барлығы солай келеді. Тек қана бір розеткіні ғана байқауға болады. Көтінен кейін қарай теріс тұр. Ол ауызы жоғарыда, екі көзі төменде. Осының айырмашылығы ғана. Осы розетка мағынасы анаған жалғанған қосатынға. Осыны анаған светильник тығып, сосын кірген кезде осымен басқаруға болады. Басқасызда осы анау светильник қойған кезде торшер ма, сол қосылып жүреді. Сондықтан Америкаға келген кезде мынау не деп сұраған кезде сіздер тікелей білетін боласыздар енді. Енді не айтам, айтатын барлығын айтқан сияқтымын. Сұрақтар болса жазыңыздар, басым көпшілігіне уақыт тауып жауап беруге уәде беремін. Міне сеттері осындай. Irvine Company Apartments-тың және басқа да компаниялардың үйді жалғалған кезде бір жақсы жері, тіпті лампочка күйіп кетсе де сіздерге тегін ұсынып береді. Лампочка күйіп кетсе, холодильніңіз істемей қалса, газыңыз істемей, микроволновка сізге жөндеп береді, немесе жөндеуге келмесе жаңасын ұсынып береді. Ешқандай ақша құртпайсыз. Есік алдын тазалауға, бүкіл бәрін талдарын қырқу, суару, бүкіл барлығына арнайы ұжым бар, соның барлығын қарайтын. Еш нәрсемен басын ауырмайды. Біз компаниядан алған жерде осындай артықшылығы бар. Қазір біз жеке адамнан жалға алып отырмыз. Ода ондай қызметтер жоқ, өйткені компания емес. Компанияларда мыңдаған пәтерлері бар. Оларға сондай мүмкіншілік бар, өйткені жылына миллиондаған, миллиардтаған ақша бар тауып отыр. Бұл пәтеріміздің көлемі 120 шаршы метр болу керек, қателеспесем. Кейін біліп атсам төменге жазып жіберемін. Әдемі ма? Көрініс, терезеден. Шай ішіп отырып, осы жерден қарап отыратын тұғымыз. Міне үйден шыққан кезде бағанағыдай қайтадан көрсетейін сол видеода. Осылай баспалдақпен түсеміз. Біздің үйлерде лифт жоқ, лифті бар, кабинеттер бар. Біздің неде жоқ, түнде свет толық автомат түрде жанады, суды автомат түрде таймермен қосылып отырады, өздері суарып. Тек қана мен қателеспесем екі аптада ма үш аптада бір рет келіп адамдар қиып кетті. Латын Америкадан келген көбінесе аяғымыз орман, үйдің арты күшті жасалған. Қандай гүлдер, кім біледі гүлдің аттарын? Мынандай гүлдер бар, мынандай талдар бар, құрмаға дейін бар бізде. Кәдімгідей жеп жүрген құрма, бірақ жабайы түрі. Бір өзгешелігі, біздің комьюнитиде темекі және вейп шегуге тыйым салынған. Бүкіл Ирвайн қаласында тыйым салған, соның ішінде комьюнитиде егер де темекі шегіп ұсталынса, үйден шығарып жіберуге немесе штраф салуға құқықтары бар. Баспалдақтың астында тас деп, құшқышы түсінің шаңдар осында жиналады. Енді поштаны көрсетейін ба? Міне пошта жәшігі, екі үйге бір осындай пошта жәшігі арналған. Мында біреу, мында екіншісі, мында хабарландыру ілетін орын, қателеспесем. Мына 103-ші мектепте оқығам, Қызылорда қаласында. Сондай нөмірмен берген маған. Біраз хат кеп қатты, қазір соны алып қарайық. Рекламаларды көп керек, әртүрлі
анау мынау дегендер сияқты. Міне, өсіп жабамыз. Сосын керек емес хаттарды осы жаққа тастаймыз. Рекламалар. Мына мен Светтен хабарлама келген. Қосқынықа хабарламалар. Кейін реттеймін мынанды. Өстіп хаттарымызды аламыз да, үйге кіреміз. Күніне өте бір әскер отырады. Бараяда кішкентайым есімде 90-шы жылдар ма хат келетін почта қарайтын тұғымыз. Одан кейін мүлде почтамен хат алып көрген жоқпын Қазақстанда. Тағы бір нәрсені айтуды ұмытып бара жатыр екенмін, айтып кетейін. Pet friendly community бізде. Осындай иттер барларға, көбінесе американдықтар иттерін көшеге алып жүреді, күніне кемінде бір екі мезгіл алып шығады. Мен ойлаймын, сол салауатты өмірді қалыптастыруға иттің көп бетті маңыздылығы зор. Өйткені үйде жата берген жұмыстан кейін келіп шаршап келген адам диванда жатқаннан гөрі итті бір мәрте далаға алып шығуға тура келеді. Сондықтан далаға шығып таза ауа жұтып жүріп қайтады да. Сондықтан жүріп қайтқандарға мынандай тегін макет қаралған. Өтініш, өзіңіз итіңізді артыңыздан тазалап жүріңізші дейді. Яғни ит бүлдіріп қойса, қолыңыз ғана пакетті аласыз, киесіз. Анау иттің бүлдірген боқтарын жинап аласыз да, балейсіз да, осындай мусорға ашып тастайсыз. Өз жасы болған. Өйткені заң бар Калифорнияда. Өз итіңнің артынан тазалап жүрмесең, соған арналған жауапкершілік қаралған, штрафтар бар. Сондықтан басым көпшілігі мен көргендерім қанша ит бар біздің неде, бірақ жерде бір иттің несі халықтары ішінде көрмейсіздер. Енді жаңа бізде жұмыс істейтін офис бар дедім ғой. Соған кіреді. Бізде жұмыс істейтін офисіміз бар, көрсете кетейін. Мәжіліс залымыз бар. Мынандай ішкі тұрма, тек қана осы тұрғындар кіреді, осындай фоб дейді кілді. Осымен жұмыс істеуге болады. Конференция бөлмесі бар. Осы жерде тегін, осы тұрғындарға тегін қолдануға болады. Жиналыстарын жасап, балаларын жинап, әйелімен бәрін жиналыс жасап, әңгімені соғуға болады. Бұдан кейін бизнес центр дейді, осы тұрғындарға. Міне, офис, яғни бізше тегін екі компьютер, үш компьютер, макбукпен тегін принтер, тек қағазын ғана алып керексің. Таңғы 6-дан бастап түнгі 10-ға дейін жұмыс істеуге мүмкіндік бар. Адамдар келмейді, ананың ішінде де байқаңыз адам жоқ, мына жақта да кейде бір адам отыра ма, отырмай ма белгісіз. Сондықтан осы біздің ай сайын төлейтін ақыға барлығы кіреді. Сканер, факс, принтер бәрін қолдануға болады, тек қағазыңыз алып келсеңіз ғана болды. Осы жерде біз үнемі жұмыс істейміз. Қап принтермен шығаруға керек кезінде осының ақшаға барлығы бізге кіреді. Ұнай ма? Күшті ма? Офис арендаға алуға керек жоқ, осы жерде жұмыс істей берсеңіздер болады. Келесі әдемі жер, мен сіздерге бассейнді көрсетейін қазір барып. Егер де темекі сіз өмір сұранбайтын болсаңыз, Ирвайн қаласына көшіп келудің қажеті жоқ. Өйткені бұл жақта тіпті осы біздің комплекс комьюнитиден ғана көр емес, да тіпті қалада көшеде де темекі шегуге тыйым салынған. Полиция қызметкері көрсе, ұстап алып, штраф салуға құқығы бар. Осы жерде жұмыс істейтіндердің көлігі, қызмет көрсететін мына біздіңдер. Фитнес зал, кафетнес залға қазір кіріп көрсетемін. Қазір бассейнге керек, мына кілтпен. Фитнес центрді жалғастырып көрсетіп жіберейін тезірек. Мына фитнес центріміз біздің көп, енді үлкен фитнес залдардағыдай көп емес, бірақ жеке адамның денсаулығына бәрінің қажеттінің бәрі бар. Міне, мыналар енді фитнес жақсы істейтіндер мен білмеймін. Бір жарым жыл тұрдық, осыған мен 4-5 рет қана келдім, тегін 24 сағат ашып. Офис түнгі 10-ға дейін мүмкіндік болса, бұл жерде 24 сағат ашып қолдануға болады. Тек штангалар ғана жоқ, осындайлар бар. Айна үлкен, екі телевизор, мынандай велосипед сияқты аталады дейді. Мынандай преске, мына қарай шығайық. Хэнд санитайзер, бұл жерде салфеткілер. Отырып жұмыс істеп болдың ба, артынан тазалап кетуге аласың да, тазалап кетесің. Яғни отыруға дейін емес, американецтер біреу менің кейін отыратын адамға мен тазалап кету керекпін деген сияқты ниетпен тұрғаннан кейін алады да қағазды сүртіп не тап қоқысқа тастайды. Бассейнге бай. Оған да бөтенінде қалмайды, осы тұрғындардың да осындай кілті бар ағалар ғана кіреді. Есік басасыздан жасы жанады, сол кезде есік ашылып деген сөз. Ал бассейнімізді көрейік. Америкада клубтардың басым көпшілігі жақсы, осындай біткен кезде ана бұрау керек жоқ. Мысалға дедіңіз ба, тарта саласыз. Мынау өзі мынау ашылып кетеді бүйтіп тілі. Ал керемет біздің бассейніміз. Ең әдемі бассейндердің бірі. Неге қымбат десеңіздер, біздің тұрғын үй комплекс дейді ғой, қазақша айтқанда бел комплекс дейді, комьюнити дейді. Өйткені бізде барлығы жасалған. Қазір де суға түсіп жатыр, 90 айының 21-і. Қазір де суға түсіп жатыр. Судың температурасы қысы жазы бірдей болып тұрады, өзгермейді, жылытып тұрады. А джакузи мүлде ыстық болып тұрады. Енді мен Қазақстанда джакузилерді түсіп көрдім, ол жерде жылы болады тұғын. Американ джакузилері прям басында енді үйреніп кеттік, басында бір адамның күйдіретіндей
ыстық болатындығын үйрене алмайды тұғын басында. Қазір үйреніп кетті, кәдімгі жылы сияқты. Бұл көрініп тұр ма, сіздер көрінбей тұр ма? Шамалы бұл шығып жатыр. Міне, 12 адамға дейін тұруға болады дейді. Осында түсуге болады. Ана жерде джакузи қосатын, қазір қосып көрсетемін, қосқан кезде. Бірақ джакузи қосылады. Міне, біздің бассейн. Балалар жақсы көреді осы жаққа келіп. Сол балалардың ауырмайтынына осы бассейнге түскенінде арқасыма деймін. Енді барлығы комплексе қысып болмайды Калифорнияда. Витамин жейді, осындай бассейнге түседі, соның арқасында балалардың денсаулығы Қазақстандағыдай жиі ауырмайтын деп ойлаймын. Мынау енді біздің джакузи қосатын. Өйтіп қосылады да. Өйтіп отырып, шаршаған басып жұмыстан кейін отырсаңыз болады. Бассейн 10 түнгі 10-ға дейін жұмыс істейді, таңғы 6-тан бастап. Міне, қазір барлығына тегін. Бірақ ешкімді көрмейсің. Бәрі біраз адамдар жұмыста, кешке таманда аз болады. Тек мереке күндері ғана адамдар толады. Соның өзінде нан бір 80% әр кетсе 80% толады. Барлығы бір бос орын жоқ кезде болмайды ондай. Мына жерде біз үнемі стейк пісіретін жерім. Мен стористерім көріп жүрген адамдар болса, Instagram-да өзі жақсы қызметкерлерді көрдіңіздер, тазалап кетеді. Бәрін жуып, тазалап кеп дайын қолданасыз газбен. Тегін барлығы. Бейха сеймай жатсаңыз, ана жақта тағы да бір қазір бар, көрсетемін. Пальма ағаштары Калифорнияның символы ғой, енді бұлар әдемі ағаштар. Суға түсіп болған адам үйге душқа барып түспейін білсе, осында душ бар. Ыстық су, салқын су барлығымен. Мында су ішем десе, салқын су бар кондиционермен. Бүйтіп басасыз да, кинолардағыдай. Бүйтіп іше бересіз суды. Мына жерде әйелдердің жатқанасы, мына үйдегілердікі. Көрсете салайын. Міне. Қол кептіргіш, туалет. Осындай, сосын мында үш қол жуғыш сабындармен. Бірақ маған бір ұнамайтыны қол сүртетін қағаз жоқ, салфетка жоқ. Міндетті түрде желдетіп келіп тұру керек. Маған міне темекі шегуге болмайды. Темекі шегетіндер Ирвайнға көшіп келмеңіздер, қиналып қаласыздар. Джакузи әдемі істеп тұр, міне осылай жұмыс жасайды. Барлығы айлық төлемге кіреді. Яғни маған бөлек төлеу керек жоқ. Қымбатына қымбат әрине. Қандай әдемі, иә? Түнде мүлде әдемі. Мен стористерім көріп жүргендер болса, түнде астынан свет шығады. Ана пальмалардың астынан свет жібереді. Енді бір кинодан да керемет қой. Енді Турциялардағы қонақ үйлерден енді 10 есе демесем де, кемінде 2 есе керемет әдемірек одан қонақ үй резорттардан. Міне, бассейн айналасын түсіріп көрсетейін сіздерге. Енді соңына дейін көріп отыр деп үміттенемін. Соңына дейін көріп уақыт бөліп, жаңағыдай ана жақта мереке күндері кейде стейк пісіретін барбекю зона босамай қалса, осы жерде екіншісі де бар. Светімен түнде пісірсеңіздер де, осыны жуып кетіпті әдемілеп сүртіп. Екеуі бар бұл жерде. Бұл жерден шығып, қоқыс тастайтын бар. Мына жерде жаңағы мен көрсеткен джакузи сол жақта. Енді мына жақта келесі зонаны көрсетейін. Мына тазалайтын қызметкерлердің заттары. Бұл жерде 24 сағат ашық, кейде 10-10 кейін жабылып қалса, біз достармен осы жерге каминді қосып қоямыз, газбен істейді. Ана жерде қосамыз да, түнде отырып әңгіме айтып отырамыз осы жерде. Әдемі. Сол жақта отырып әңгіме айтып, бір енді атмосфера керемет. Пальманың астында құстар ойын өлең айтып жатыр. Осы жерде отырасыздар. Клабхаус деген бар, қазір жабық шыр. Біздің комьюнитиде клабхаус деген бар. Міне, көрсетсіздер, мына жердегі асхана бар сол жағында. Тамақ пісіруге болатын оң жағында өткенде стористерімде көрген шығар, мен көршімнің баласы бір кет болған кезде тойлағанбыз осы жерде. Бір минусы, бұны жалға аласыз. Бір күнге $400. Той туған күндері осы жерде жасап жіберуге болады. Кейбір комьюнитилерде бұл тегін беріледі, бірақ біздің компания тегін бермейді. Сонысы ғана маған ұнамайды. Қалғанның бәрі керемет. Енді кемшіліктері мен артықшылықтарын бәрін айтуға тырысып жатырмын. Ұнамайтын тұстары, ұнаған тұстары болса да жазып кете салыңыздар. Міне, телевизор барлығы бар енді. Үй сияқты қой жасалған ғой. Барлық жерде камералар бар. Неше түрлі құстар бар. Калибри, папугай, кәдімгідей біз ғана клеткада көретін папугай. Қояндар жүреді кейде, кейде койот келеді қояндарды іздеп. Мына біз комьюнитиге кіретін жақ, ертпен кіреді, ертпен шығады. Осы жерден барлығы айналып 180 градус үйлер бар. Осы комьюнитиде мен бірінші қазақ болып көшіп келдім. Менен кейін достарымыз көшіп келді. Қазір 6 отбасы ма тұрамыз, 6 ма 8 отбасы ма тұрамыз уже. Мен жаңадан көшіп келген үйім осыдан кейін екі көшеден кейін. Яғни осы комьюнитиде
Woodbury Community, бір комплекс Woodbury Lane, Woodbury Court, Woodbury Place, менің қар жағында. Мына жерде алдымызда бастауыш мектеп бар, содан кейінгі көшеде менің жаңа үйім бар. Жаңа 3 қабатты үйімін. Ол туралы да видеоны кейін түсірермін. Мына жерде лизинг офис, Дэвид Пальманның сол жағында. Лизинг офис, яғни осы жерде компанияның қызметкерлері отырады осы жақта. Тағы не қызық, не туралы түсірейін? Мен ойымша барлығын түсірген сияқтымын, ұмытпай. Есіме түсіп жатса қосымша кейін стористерде, инстаграмда саламын. Енді 16 ай тұрған үйімнің ауласын барлығын көрсеткен сияқтымын. Әлде де сұрақтар болса жазыңыздар, қосымша видеолар болса инстаграмдағы сториске салып отырармын. Енді менің үй тұрған пәтерімді көрдіңіздер, бассейнді көрдіңіздер, офисімізді көрдіңіздер, фитнес залды көрдіңіздер, мусорға дейін, почтаға дейін барлығын көрсеттім деп ойлаймын. Түсінбей қалған жерлерімді сұрақ қойыңыздар. Менің каналыма, YouTube каналыма жазылып қойыңыздар, лайк басып, Америкаға қызығатын адамдарға таратып, сөйтіп қазақша контенттер көбейтуге атсалысыңыздар. Рахмет. Айтпақшы, бір нәрсе ұмытып бара жатырмын. Әр комьюнитиде, комьюнити деген осы комплекстердің жинағы ғой. Бір шопинг центр болады, сауда орталығы болады. Сауда орталығы деген сол жерде магазиндер, дүкендер, фитнес залдар, ақылы кофе шоптар сондай тұрады. Қазір сол жаққа барып көрсетемін. Біздің үйімізден шығамыз да, бір көшеден кейін шопинг центр бар. Соны көріңіздер, әдемі. Міне, мына біздің комьюнити, біздің комплекстің аты Woodbury Lane деп аталады. Ал комьюнитинің аты Woodbury деп аталады. Woodbury қысқаша Woodbury. Осыған бізде 4 комплекс бар. Woodbury Lane, Woodbury Square, сондай әртүрлі атаулармен. Оң жағымызда таунхаустар. Мына мен қазір тұрған үй жақта. 2 қабатты, 3 қабатты үйлер, гараж, 2 машина гараж. Мен көрдіңіз ғой, комплексің көп барлығы немен жабдық. Жаңа жылға дайындық. Әр мейрам мерекеде осындай тұрады. Мына талдың артында менің үйім, мен ұлға қойылған мәдие. Тыныш болсын, адамдар өтіп кетсін. Пешеходтан көшеден кейін бізде шопинг центрімізге барамыз. Әдемі ма? Шетелі. Осы Калифорния штаты, мынау Woodbury Square деген. Мен тогда қазақ болып достарымыз. Woodbury Square. Осындай 4 комьюнити бар. 5 комьюнити. Бір комьюнитиде 5 комплекс бар. Woodbury Square көрдіңіз ғой машина. Ал енді мына талдың артында біздің шопинг центр. Қазір оған көрсетемін. Оған қарайтын болсақ, жаз 90 айында мынадағы қарасақ, күз 90 айы ғой, кепілі сарғайып жатыр. Мында пальмалар енді. Tesla 2-нің бірінде. Tesla бізде Қазақстанда 2-нің бірінде Camry болса, 2-нің бірінде Opel Vectra болса, бірақ 2-нің бірінде Tesla. Өйткені арзан, бензин құймайсың, шығындар аз. В общем, мынау неге келді комьюнити центрімізге? Әдемі ма? Ортасына да демлеп жүрейін, е? Стоп тұрамыз. Бір айналып өтейін. Мына жақтан бастап, мына жаққа дейін кәме банкке кіріп шығу керек. Әдемі жермен сіздер үшін өтейін. Кешке таман жүрсең, серуенде жүрсең керемет енді бар ғой. Бұл курорт емес, қарапайым біздің үй жақтағы сауда орталығы. Сауда орталығы деп қазақша айтқанда. Осының бәрі игілігін, соны қолданып, пайдаланып осы тұрып жатырмыз. Кофе, мен панера бір етті кофе бар еді. Бұрлам дейін, а? Thank you. Home Depot-ға мен бір зат алғам, соңғы күзуге барам. Кіп шығайын. Кафе, фаст фуд, енді барлығы бар енді бұяқта. Екі банк, Chase Bank, Bank of America. Сосын тағы не, Chipotle, Starbucks, бәрі бар бұяқта. Стоянкалар кейін. Америкада білесіздер, ғимарат болса, стоянкасы одан 3-4 үлкен болады. Ирвайн қаласы әлемдегі ең қауіпсіз қалалардың тізімінде бар. Өткенде рейтингті салған тұғын. Сонымен қатар Америкадағы рейтинг бойынша да ФБР-дің жылдық есебі бойынша 17 жыл бойыма Ирвайн қаласы Калифорния штатындағы ең қауіпсіз қалалардың бірі қылмыс жағынан. Сонда кейде осындай тасып кетеді. Мынау велик мысалы шамамен 2000 доллар тұрады, 2-3000 доллар өсіп қалып кетіпті. Бірақ сонда да кейде заң бұзушылық болып тұрады. Көрші қалалардан біздің қалаға келіп, кейде ұрлық жасайтындары табылады. Сонда да басқа қалалармен, басқа мемлекеттермен салыстырғанда көп есе аз. Мысалға мына залға берілетін заттары түнде 24 сағат талада тұрады. Техникаларына дейін Home Depot деп аталады. Құрылыс заттары сататын дүкен. Сонымен видеоның соңғы жағында бағасын айтып жіберейін. 16 ай тұрдық, 1 жыл 4 ай осы үйде. Айына 3300 доллар төлеп отырдық. Оның ішіне коммуналдық қызметтер кірмейді,
мусор, газ, свет ешқайсысы кірмейді. Тек қана аренда көлемі 3316 теңгеде, теңгеге шаққан кезде осы мерзімде 25 миллион теңге ақша жұмсаппыз арендаға. Қалай, иә? Басқа сыймайтын нәрсе, Қазақстанда 25-26 миллионға күшті үй алатын болса, біз бұяқта тек қана арендаға 26 миллион теңге жұмсадық. Келесі үйіміз одан да қымбат. Барлығы тек қана аренда. Каналға жазылып, лайк басып, пікір қалдырып, құрмандардың көп болуына үлес қосып жүрсеңіздер, көп алғыстар болар еді. Рахмет. Көріскенше.